ғана құрылған жаңа Тауан дуэтінің продюсері Жанна Абуова. 10 шақты ән жазып, алғашқы бейнебаяндарын да түсіріп үлгірген. Тараз қаласының тумалары отбасын құрмаған. Эфирде жаңа күн таңғы ақпараттық таңдық бағдарламасы және бүгінгі студиямыздың қонақтары Тауан тобы. Қош келдіңіздер. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Көңілге қалай? Керемет. Сіздермен жақынырақ танысып отырайық. Өздеріңіз қай өңірден боласыздар және топ қалай құрылды? Мен өзім жайлы айтып кететін болсам, Шымкент қаласы, Бәйдібек ауданы Сарқырым ауылынан боламын. Иә. Есіміңіз? Қуат Қонысбеков, Қуат Садуақасылы. Тамаша. Мен есім Әйгерім. Мен Жамбыл облысы Қаратау қаласына дүниеге келдім. Бізді жаңағы өнер академиясында бірге оқимыз, группаласпыз. Сол жерде бірінші танысып, сол жерде біздің бір ұстазда оқимыз, тәлім аламыз. Сол кісі ең басында бізге дуэт болыңдар деп ән ұсынған болатын, экзамендерге тапсыратын кезде. Содан бері... Сөйтіп дуэт болып кеттіңіздер. Дуэт болып кеттіңіздер. Ал Тауан атау қайдан алынды? Оны... Продюсеріміз қазір Жанна Абуова ханым. Бұл атауды, яғни Жанна ханым ұсынды. Иә, сол кісі қойды. Сол кісіге келгеннен бастап, Тауан болдық. Өздеріңізге ұқсайтын дуэттер саны көп біздің эстрадамызда, өздеріңіз білесіздер. Сонымен бұл дуэттерден ерекшеліктеріңіз қандай? Енді ерекшелік ерекшелігі болады ғой, ән айтқанда өзінің тембрі, ырғағы дейсіз. Иә, ырғағы және айту стилі дейсіз. Иә, манерасы. Иә. Жақында ғана клип түсірдіңдер деп естіген болатын, рас па? Иә, бұл клип қай әнге түсірілді және қандай клип болады? Клиптің әні Украинаның композиторы, белгілі ән өңдеуші Сергей Попыков және сөзін жазған өзімізде Кемел деген үш жігіттен құралған топ бар. Иә. Бізде студияда сол кісіде ішінде Әсет Ақдәулет деген жігіт жазған сөзін. Сонымен ән қалай аталады? Ойлаймын деп аталады. Ойлаймын деп аталады. Яғни бір-бірлеріңізді қалай ойлайтындарыңыз бұл бейнеклипте көрсетілген болар, иә? Енді ол жағын ашпай қой. Бұл ән өздеріңізге ұнайды ма? Жоқ әлде Жанна ханымның таңдауы ғана болды ма? Жоқ, бұл ән өзімізге ұнайды. Барынша осы тыңдармандарға, көрермендерге жеткізуге тырыстық. Иә. Сол енді бағасын бере жатар. Жалпы продюсерлеріңіз Жанна Абуова ханым. Жанна ханым сендерге қандай талап қойды? Барынша еңбек етіп, тек осы өнерге ғана барынша жаңағы барлық күшімізді салу ғой біздікі. Ал жеке өмірлеріңіз бойынша? Жеке өміріміз үйленбеген. Иә, сіз тұрмыс құрмағансыз. Жоқ, біз студентпіз. Иә, неше жылға дейін тұрмысқа шығуға болмайды, немесе үйленуге болмайды? Контрактке қол қойғанда ол болған болар, ондай пункт? Ол жерде біз бәрін оқып шықтық. Әрине, ол жерде қатаң тыйым салынбаған. Бірақ осы біз енді өнерге енді қадам басып келе жатқаннан кейін барынша өзіміздің барлық күшіміз, барлық уақытымыздың бәрі сол өнерге кетіп жатыр, жаңа әндер жазу үстіндеміз. Оған былай да былай ешқандай уақыт болмайды. Жеке өмірге уақыт жоқ дәл қазір. Уақыт жоқ дәл қазір. Түсінікті, олай болса қыз әңгімені бастап кеткен сияқтымыз. Біздің көрермендерімізге ұсынар дәл қазір бейне материалымыз бар. Сонан соң осы әдемі әңгімемізді жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Қымбатты көрермендер, сіздермен бірге жаңа күн бағдарламасы және бүгінгі қонақтарымыз Тауан деп аталатын топ. Сонымен Тауан тобы деп отырсыздар. Жалпы өнерге келген әр азаматша, біз өнер адамы, мен біздің шоу-бизнесімізге, біздің өнерімізге өз үлесімді қосам деп келеді. Ал сіздер ше? Бізде сол... Қуат мұрза. Иә, әрине бізде сол қазағымызға, өнерімізге өзіміздің өз үлесімізді қоссақ деп, кішкене болса да орын алсақ, сол өнерден жұртқа жақсы көңіл күй сыйлайтындай, өзді әндер қалдырсақ деп, сондай мақсатпен. Және өнерді қатты жақсы көреміз өзімізде. Иә. Біз осы өнерден тыс жүрген адамдар емес, біз осы өнерді сүйіп, Алматыға келіп, өнерге ғашық болып, өнер академиясына түстік. Өзіміздің мамандық бойынша эстрада вокалисі. Биыл бұйыртса, біз 4-ші курсқа өттік, сол мамандық бойынша. Енді бізге осындай мүмкіндік бер жатқан біздің продюсерімізге үлкен алғыс.
біздің өнерімізді бағалап, барынша қолдау көрсетіп жатқанына ол кісіге үлкен рахмет. Сол енді бар күшімізді біз осы тәлім тәрбие алып шықтық қой, осы өнер академиясынан бар білгенімізді осы әндерімізге салып, бар жүрегімізді салып дегендей. Барынша тырысып жатырмыз, осы бірінші бейнебаянымыз түсіріліп, осы көрермендерге ұсынылды. Ары қарай жаңағы әндер жазып, иә, көңілді әндер болсын, жаңағы лирикалық әндер, махаббат жайлы болсын, бәрін жазып, осы халықтың жүрегінде бір ойында бір ой салмақшымыз, ойында қалмақшымыз дегенде сол мақсатпен келдік. Тамаша өнер әлеміне басқан қадамдарың нық болсын. Сәттілік тілейміз сіздерге. Таңғы тілектеріңіз болса, мархабат. Сіздерге арайлап атқан әр таң өзінің қуанышымен келе берсін. Жаңа күн бағдарламасын көруден шаршамаңыздар. Рахмет, Айгерім ханым. Осы бағдарламаға шақырып атқандарыңызға үлкен рахмет. Осы барша қазақстандықтарға, осы қуат айтып кеткендей, әр күндеріңіз берекеге, мерекеге, бақыт пен шаттыққа толы болсын демекшіміз. Сіздерге осы ұжымдарыңызға, шақырғандарыңызға көптен көп рахмет. Творчестволық табыс тілейміз сіздерге. Көп-көп рахмет. Сіздерге тағы да сәттілік жолдаймын. Тауан тобы бізге әнмен келді деген сыбыс естігенмін, рас па? Иә. Олай болса тыңдайық. Сені ойлаймын,
тек сені ойлаймын.